Мүгедек бала асырап отқан отбасына ғана ма? Сонда мүгедегі бар отбасыға болмай ма не? Мүгедек бала асырап отырған отбасыға қатысады. Мүгедек асырап отырған отбасы немесе жаңағы неге бұлай өткенде ана митингке шыққанда осы отбасылар ғана шықты ғой, сонда бізде шығуымыз керек па не сонда? Өзгеріс болмай ма или че там? Жоқ, в чем разница? Қараңыздаршы, в чем разница, если мен мүгедекпін, мен отбасым бар да? Неге осындай отбасында кіргізбегенсіздер? Ал андай шарттарды өзгерту жайлы қай жерде мен сөйлесуге болады или че там? Менде например ақшам бар, маған спонсорларым миллиондап ақша беріп жатыр да, скоро тағы бір 2 миллион береді Асгард Финанста. Енді менде первоначальный 10% емес, 30 сондай процент болады, 40 да. Сонда андай өзгерістер болмай ма дегенім ғой. Не осы бақытты отбасы несін постоянно өзгеріп жатады шарттары да, бір рет өзгерді деп естідім да. Сол қай жерде кіммен сөйлесуге болады чтобы өзгертуге? Ага, жақсы, онда рахмет. Мен бірінші топтағы мүгедекпін, хотела жилье приобрести бақытты отбасы бағдарламасымен жилстрой Сбербанктан. Бірақ онда жаңа көп балалы ана, мүгедек бала асыраушылар және жалғыз басты ана, ну не полная семья дейді. Сонда мүгедегі бар отбасыларда кіргізуге салуға болатын еді ғой. Сол критерий үшін мен үй ала алмай сорлап отырмын. Менің ақшам бар, первоначальный взносым бар, құдайға шүкір. Сол жылстроймен үй алғым келеді. Бірінші топтағы мүгедекпін, екі балам бар. Білмеймін енді қалай. Акиматқа жазылдым 27 сентябрь күні замына кіремін. Әкімнің өзіне кіре алмаймын. Енді менде площадьқа шығып плакатпен шығам ба, енді білмеймін.